Қазақстанда адамды ұлтына, тіліне, дініне қарай кемсіту ешқашан болған емес, болмайды да. Барша азаматтарға бірдей мүмкіндік берілген. Бұл нағыз әділдік, әділетті мемлекеттің ажырамас бөлігі. Тағы да айтарым, елдің бірлігі мен татулығы ең негізгі құндылықтарымыздың қатарында тұр. Бұл мемлекеттік саясаттың басты тұғыры, болашақта да солай болмақ. Осы стратегияның арқасында түрлі этнос өкілдері бір шаңырақтың астында, бір үйдің баласындай тату-тәтті өмір сүріп жатыр. Бұл мағынасы терең, нақты жетістік. Қазақ жерінде тұрып жатқан барлық этнос өкілдері өздерінің тілін, мәдениетін және салт дәстүрлерін жан-жақты дамыта алады. Оған қажетті барлық жағдай жасалған.